Павлодар облыстық мәдениет, тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының қолдауымен Атамра мәдениет орталығында орын алған көшпелі семинарға қазақ тілінің жанашырлары, тіл мамандары, қоғам белсенділерімен қатар ауылдық елді мекендердің әкімдері де бір кісіде жиналып атсалысты. Ортаға салынған мазмұнды тақырып мемлекеттік тіл ел бірлігінің кепілі. Екі жыл бұрын облыс көлемінде қолға алынған шара бүгінде дәстүрге айналып отыр. Қызығы сол, бастапқыда семинар тақырыбы өңірдегі ономастика саласына арналса, кейін оның мазмұны мен тақырыбы өзгеріске ұшыраған. Әуелі баста ономастика мәселелеріне қатысты семинар ретінде жоспарланған. Бүгінгі күні осы Екібастұз, Баян, Май аудандары, Ақмола аудандарына шыққан кезде бұның мақсаты сәл өзгерді. Қазір уақытта жалпы ономастикаға қоса тіл мәселесінде қозғап жүрміз. Соның ішінде мына кәсіпкерлік шағын және орта бизнес саласындағы мемлекеттік тілдің қолданылу аясы қала берді. Бүгінгі күні бастауыш сыныптарға, бірінші сыныпқа немесе даярлық топтарына, балабақшаларға балаларды қабылдаған кезде өзге тілді топтарға қазақ балаларының бару мәселесі шығып жатыр. Осы мәселелерге қандай да бір көмегіміз тие ме, дұрыстауға деген сияқты осы бағытта жұмыстар атқару мақсатында өткізіліп отқан семинар. Ономастика тақырыбы семинар барысында қатысушылар тарапынан да белсенді қозғалып талқыға алынды. Өңірімізге белгілі журналист Жассерік Жәлелұлы да бұл турасында көкейдегі ойын ортаға айқын жайып салды. Халықтың сұрап отырған жайылма деген қазақтың сөзі, ешқандай тарихи тұлғаның атын сұрап отқан жоқ, оның қатысы жоқ ол. Жалпы елді мекен атауларына жеке кісінің атын беруге, мысалы мен өз басым қарсымын. Ол қазақтың ежелден келе жатқан тарих сөзімен аталу керек. Сонда мына жер кімдікі деген дау туатын болса, мынау міне тобылғы деп аталады, мынау қаражар деп аталады, мынау шоқтал деп аталады. Бұл қазақтың сөзі ықылым заманының, яғни мынау біздің ата қонысымыз деп дәлелдеуге болады. Объектің осы 56 жылдың ішінде өмір сүрген адамның атымен атаса қайтады ғой, қарағым мынау міне ана жылдары ғана жасаған адам, оған дейін мына жер біздікі болды десе не дейсің? Осы мәселені қаперге алу керек. Енді бүгінгі күні тарихи атауларды қайтаруға ешқандай да кедергі жоқ. Бәрі заңмен, концепциямен реттелген. Сондықтан бізге жететін құжаттардың барлығы ретті түзу болатын болса, комиссия оны қарауын алып, әрі қарай жұмыстарды шешуге болады. Енді бүгінгі күні бізде кенде қалып жатқан жұмыстарымыз бұл ауыл, елді мекен, көше емес. Сол ауылдардың маңатындағы қыр жағында, тоғай жағында жерлердің жер суаттары, түбектердің, бір аралдардың кішкентай өткелдердің деген сияқты тоғайлардың, солардың атаулары, оларда енді-енді міне қазір экспедициялар ұйымдастырылып, еліміздің орталығына Астана қаласынан экспедиция кеп өткенде осылардың барлығын көріп кетті. Енді алдағы уақытта осы бағыттарға да баса мән берілетін шығар. Сондай ақ журналист Екібастұзда қазақ мектептерінің табалдырығын аттайтын қаракөздердің санының аздығын айтып қынжылды. Мектепке бару тұрмақ қазақ балаларының өзі қазақша сөйлеуден қалды деп ағынан жарылды тілші. Бұның шешімі біреу, ол мектептерде тұтастай орыс тілін оқытуды қою керек және қазақ тілін жетілдіру үшін балаларды топтарға бөліп оқыту керек деп өз тарапынан ұсыныс білдірді. Сондай ақ жиында өңірімізге белгілі профессорлар Бекен Сағындықұлы, Айман Зейнуллина да сөз алып, тақырыпқа қатысты өз ой-пікірлерін белсенді білдірді. Айта кетейік, айтулы шара бүгінде өз жемісін беріп үлгеріпті. Жалпы облысымыздың барлық өңірлерін аралап шықтық. Енді Екібастұз бүгін өтсе, ертеңдер Павлодар қаласында өткізу жоспарымызда бар. Облыс деңгейде. Қалған аудандардың барлығын аралап өттік. Олар өзінің жемісін де беріп жатыр. Жаңағы тек қана Тереңкөлдің өзін мысалға келтіруге болады. Кілең өзге ұлт өкілдері тұратын ауылдардың 4-5-еуі былтырғы жылы атауын ауыстырды. Халықтың өзі қолдап, әкімдері қостап, бұл жерде жақсы жұмыстар ұйымдастырылды. Сондықтан бұндай семинарлардың жай келіп уақыт өткізу немесе өткізді деп айту үшін ғана емес, нәтижеге бағытталған жұмыс болды. Бұл да Екібастұздағы шарада соның жалғасы болады деп сенеміз.